Еуразиялық экономикалық одақ туралы келісімге қол қойылғанына бір жыл. Соған орай Қазақстанның стратегиялық зерттеулер институты одаққа мүше үш елдің сарапшыларының басын қосып, кеңістіктің әрі қарайғы дамуын талқылады. Жиында Еуразиялық экономикалық одақ елдерінің өзара әрекеттесуінің өзекті мәселелері, бірлескен жобаларды жүзеге асыру шаралары мен ұйымды кеңейту мүмкіншіліктері қаралды. Қазір Еуразиялық интеграция жобасына жаңа қатысушылар қосылды. Онымен қоса Жібек жолы экономикалық белдеу атты Қытай жобасы жүзеге асырылып жатыр. Бұл жоба оларды бірлесіп дамыту одаққа қатысушы мемлекеттер үшін тиімді әрі анағұрлым мүмкіншіліктер әкеледі. Ал Армения мен Қырғыз елінің енуі экономикалық одақтың дамуына жаңа серпін береді, дейді мамандар. Одақтың жұмысы басталғалы бері қазақстандық тауарлардың Ресей мен Беларусь елдеріне экспортталуының күрт ұлғаюы басқа бағыттардағы экспорттың да көбеюіне негіз болды. Дегенмен 2011 жылдан бері өзара сауда саттық қарқынының азайғанын да көруге болады. Бұл көрсеткіш кеден одағы қалыптасқалы бергі уақыт аралығында байқалып отыр.